Қазнетте Қазақстан Республикасы президенті іс басқарушысының орынбасары қызу талқыға түсті. Нақтырақ айтар болсақ, бұл қызметке жуырда ғана тағайындалған Ерлан Оразбайдың мансап жолы көпті қызықтырса керек. Кезіндегі қарапайым даяшының бірден жұмсақ креслаға жайғасуы сөзсіз сирек құбылыс. Алайда Ерлан Оразбайдың күйін кей-шоу бизнес өкілдері жақсы түсінет. Мәселен, ауыр кезеңді бастан кешірген Жанна Орынбасарова да кезінде біраз уақыт даяшы болып істегенін бірі білсе, бірі біле бермейді. Адам мысалға официант болып жұмыс жасау үшін жаралған жоқ мысалға да. Әр адамның мақсаты бар ма? Сол мақсатқа өзі жүрсе, өзін өзі ұстап, жетістігіне барып жетсе, ешкім оған қарсы болмайды. Тәуекел Мүслімнің де мансап жолы дәмханадан басталғаны көпке беймәлім. Өзім негізі бұрын киноға келмес бұрын сондықтан кішігірім бұл кәсіп жақын деп ойлаймын. Асылхан Төлепов пен найтиуандық әлемде бұрындары қара жұмысқа жегілген жасырмайды. 7-8 кластарда мүмкін бастаған шығар бірінші жұмыс істеу, ол жазда бір күндік жұмыстарға грузчик болып, сосын паркке шауып келген жұмыстар. Бірден біз жетістікке жете қойған жоқпыз, бірден киноға түсіп кеткен жоқпыз. Өнер академиясында оқып жүрген кезде, яғни базарда банан сатып айналысқан кездерім болды. Ол ен жасыратын түгі жоқ. Сондықтан Асылхан өз еңбегіңмен жеткен жетістікке арыланбауға шақырады. Қандай қызметте жұмыс істегенің емес, адал еңбектің нанын жеу маңызды дейді актер.